Основной негізгіш шаңырағымыз мына түмнақтағы бәріміз тараған үйіміз өзіңіз білесіз болса да әлі ағамыз кеп отыр. Ештен кеш шықты енді жол азабы. Иә, қарашақлық сонда жаңағы жол азабы дегенде жолдың азабын шегіп жаңағы әкішісіне келгендей болып келеді ғой. Қай күні бізде барғанбыз оның қайтарған ғой қайттан. Ол Павороттан ауылға дейін Айман Жолпаны бар, Клара төртеуміз үйге жеткенде жайға барғанбыз осын. Ал енді Расул ортасында, Құдайға шүкір, декабристер ортасында. Сол мынау енді дастарханның үстіне көп тілектер тіледі. Бекжұман жекеміз болды, Ағбай ағамыз болды, Шайхыслам ағамыз болды, Әбжаппар нағашымыз болды. Барлығы өздерінің тілектерін тілеп, осы жерде әкешімізді еске алып, кейбір эпизодтарын айтып, сондай тірлік болды. Әлияға мынау сізден бұрын мен айтатынмын, осы үйді жаңағы біздің шешеміздің үйіміз дейміз. Өйткені біздің Асқар дүниеге келгенде оны Асқар деп атын қойғанда да өзіндік историясы бар, тарихы бар. Сол Мұсабайдың үйінде бір қыз бар, бұл екеуі жаңағы авангардтың больницасында келген бала мен қыз. Ал енді біз оған аққанша айтпақшы, Асқарға біз егерлік жасай алмаймыз. Мынау шешесінің көзі тіріп тұрғанда, ол мектепке барған кезде Айтжан ағайға оқығанда сыртын Әділбеков деп жазып берсек, дәптердің сыртын өшіріп тастап Нұрмағамбетов Асқар деп те жазып қойып, біз әбден масқарамыз шығарған. Сондықтан да біздің енді әкеміздің орнына әке болған, шешеміздің орнына шеше болған. Мынау дәл осы соңғы программамыздың соңғы жағына артық түйенін жүгі ауыр демекші. Осы болып отырған тірліктің бәрінің басқасында әке шешеміздің орнында мынау Күлжігінов шешеміз отыр. Сондықтан мен сіздерден бұрын осы шешеме сөз беріп, жаңа біраз тілектер тілеп жатыр. Аққанша әпшем, Қайшайым әпшем, осындағы отырғандардың бәрі тілектер тілеп жатыр. Сол тілегі қабыл болсын. Бұл кісінің де әйтеуір олжаға берген жаны бар. Баяғыда операцияда дүниеден кетіп қалса кім біледі, біздің қызықшылығымызды әлде де көре берсін. Біздің жаңағы ашулансақ, ақымызды осы шешемізден аламыз. Түске дейін Қалидің шешесі болады да, түстен кейін Сәлменің шешесі болады. Ал енді көзін айтайын, Сәлмеден гөрі маған көңілі көп ауып кеткен. Мені жақсы көретінін өзімді білемін. Шешемді ешуақытта ешкімге қимаймын. Әгер осы жерде мен осы жерде айтайын, осы Әділбековтердің династиясының ішінде үш кемпір бар деп айттым. Біреу Айша, біреу Күләш, біреу жаңағы осы мен шешем Күлжігінов деп. Ал енді осы енді мен туысқанмын деп ертең күні Әбіләсен әйтпесе жаңағы қанжат алып кетемін деген мен бермеймін. Мен өз қолымнан шығарамын. Қаяқта бар бар, мың жерден болса да ол Құдайға да адамға да аян. Әйтеуір иә, ол жаңағы өлгеннен кейін де таласып жатқандарды көрдік. Мен үйімнен шығарамын, басқарамын деп осы көзінің тірісінде айтып жатқаным, ол шешем менікі. Әке шешемдей болып, әке шешемнен аз баққан жоқ, жақсы жаман. Сондықтан да сөз кезегін мына Нұрмағамбет қызы Күлжігінов шешеме беремін. Ал жақсы, рахмет. Мына әдекенің қыздары, ұлдары, жежаттары, әрі қызық үстіне, әрі құран үстіне ниеттері туырып әрі келіп жатыр. Осы әдекенің мен отанын араласқаныма қазір 30 жыл болды. 30 жылдан бері ешқайсының бетіне қарап болмаса, ешқайсы бетіме қарап сөз айтып олай біле деген жоқ. Рахмет. Шекер болса апамыз бір жағы, Әділбек болса жездеміз болып, бір жағы о жағы да бар. Соныменен әйтеуір көрген дақанды бөліп ішіп, жарықтың енді бірге көріп келе жатырмыз. Иә, ал енді мынау тілектер қабыл болсын. Бала шағаларының өмірі ұзақ болсын. Жалғанда жамандық көрмей, бәрі ақсақалды шал, ақшашты ана болсын. Бала шағасының рәтін көрсін, дастарханы кең болсын. Халыққа қалаулы, елге елеулі болсын ұл қыздарының бәрі де. Сонымен не айтайын, рахмет енді келіп жатқан ағайын, құдабалдар, құдалар, сапаралы деген шалдардың бәріне де рахмет айтамын. Енді мынау ата ана деп нетіп жатыр ғой, бір жағы апам, бір жағы Қалидың анасы. Анама деген бір өлең айтып берейін енді.
شيت جرسم ساغنارم جالدقسم شاغنارم آناشم برزنسم تابنارم آناشم شالخب قرسم آلدم دا ازاغ جرسم جريغم جر طلغايدا көгілім ұртаймайды анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды жүрегім жыр толғайды көгілім ұртаймайды анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды Dağlardan kevde tosup jaratasına Biz üçün tüskün maydan ortasına Anansız salımı sayran şalkımı jürümüz Biz bugün Әкелердің арқасында Біз бүгін салып сайран шалқып жүрміз Біз бүгін әкелердің арқасында Деп, апа мен жерді мұрза болен достым мені мен Так, аға, мұнау әлеға күні бойы осындай әңгіменің бәрі жазылды тыңдауға осы жерде бәріне дейін тастадық енді бір мәселе осы өзіңіз мынау енді барлығына қатысты деп есептейміз сізді жаңағы базарбек ағаңда сегіз жеңешем де әмірбекті де қатысты деп есептейміз біз исекең келгенде аспаннан бір енді әке шешеміз келгендей қуандық сізге осы жерде сіздің жоқ кезде де айттым базарбек пен әли аға келмесе де сіз келген кезде соның орнын бәрін басып тұрсыз деп бұл әруақ шығар келіп отқан сондықтан да енді өзіңіз иә құдай деп келді сондықтан мынау исекең сөз сөйлегені бар енді мынау үлкен дастарханның үстінде мынау ініңіздің отырған жерінде өзіңіз лебіңізді айтсаңыз құран оқыту деген еске алу ғой еске алу деген артында адам қалды деген сөз әлгі әкең өлсе өлсін әкең көзін көріп өлмесін деп жаңағы сапекеңдер мынау күлекеңдер исекеңдер бұлар енді бізден гөрі оларды көбірек жақсы біледі біз шамның жары қасына түспейді дегенде әкені бала білмейді баланы әке білмейтін кейде сол жағдайлар болады екен оның бер жағында бұл құран оқу деген оған ілпат болып келу деген бұл да ынтымақ біздің қазақ халқы дана халық қой қадау қадау сөз айтқан бәрі сол ойындағыны айтқан ол баласына нақыл болып кеткен әкемнің туысқандары құрастырып сұрастырып мені қосқанда он атаға апарыпты так қазір мен он атаның атын білемін жақсы баламның да атын білемін он бірінші но сол әділбектің туған балалар мен қыздарын балаларының атын толық қатарымен айта алмайды екен сондықтан да кейде мен анау ивановтың бал болып кетпейсіңдер ме деп жүретінмін сондықтан ай ивановтар тым болмаса ассалаумағалейкум деп келмейсіңдер ме деп бұл бір бастамасы болсын осыдан кейін ары қарай жаңағы эстафета бергендей бір бірлеріңе нетіп әке шешелеріңді еске алып орыстар айтпақшы чай питье дейді осындай дастарханның үстінде кездесіп тұрғанға шешін жетпейді ағайын бір өлді бір тірді дейді дүниенің жарық кезінде сіз жойылмаса іш кезде адам бір бірін ренжімесе ең дүниенің жақсысы да ең дүниенің бейіші де сол тумай жатып бір біріңе ренжісеңдер не болмақ сондықтан да жаңа мен айтып отырмын ғой бір бірінің балаларының аттарын толық біліп тым болмаса анау әділбектен бер қарайғын ары қарайларын көбісін білмейсіңдер оны өзі зорға қалыпқа келтіріп болып қалдық оны алдын ана историктерге жібердік артын осы арада жаңағы құрастырып сұрастырып осы нақты болып қалды он атаны білеміз кейінгі күнде сондай білейік қасымыздағында аз айтып көп айтқанда қали мынау ынтымақ береке болсын
Дастырхан осылай кең болсын. Көңіл көтеріңкі адамдық ізгілік неден шықпайық? Не дейміз? Бұ да бір не? Әділбектен өрген пәленбай жазды. Әділбектен өрген пәленбай ұрпақ қанша білесің оны сен? Соны айтып отырмын ғой мен, оны санаған жоқым, санасы өліп қалатын деп оп. Әділбектен ұрпағы. Жағы айтты да, осы неді айтады ғой пәленше деп. Сонда өзі елуден асады ғой ұрпағының өзі, әділбектің өзі. Асады, елуден асады өзі. Алты баланың өзінің әрі онның болғанда да алпыс болады, есептеп сегізден жасағанда да елуден үстіне шығады. Мұнысына рахмет бұл қалидың жасап отқан. Мына басын қосып, ойдағы қырдағы қыздарды қосып, оның осындай бәріңді ескертпір дегеніңе, ескертпіріңдер деген сөзі мұнысына атасына рахмет деп айтамыз оны. Айта берін жалғастырып отырамын. Ал енді ол бір адам жаңа дүние келу үшін алты адам қаны қосылады екен. Мысалы Қалима Сәлімі болса, Сәлімінің жаңағы көкесімен апасы болса, мына жақтан Қалидың әкесі Шекермен жаңа Әділбек болса дегенде, Шекердің ар жағында Исабайлар жатыр, оның ар жағында жаңағы Аймағамбеттер жатыр, сөйтіп келе береді де мысалы. Бұл сондықтан да кейде ана балдар нағашына ұстаған, түм нағашына ұстаған, жетінші атасына ұстап жатыр деген сондықтан да болу керек. Сондықтан да бұл жаңағы ата төп, ағайын жер жаттың, кімнің қаяқтан, қалаяқтың келген де орыста да бар. Посмотри корень дейді. Қазақта бар, ойбай оның түбі жақсы. Қалай да ол шайпау сөйлеуімен ол адамды қорға болады. Әйтпесе оны қой, ол не текті адам дейді. Сондықтан да Құдайға шүкір, ата бабаларыңды осы ұмытпай еске алып тұрғандарын қалаймын. Жақсы, рахмет. Аға, бұл енді рахмет. Енді жаңа айтып жатырмын ғой. Мұхаммед әлінді айтып жатырмын. Құтыбаев, Мұхаммеджанды да айтып жатырмын. Бұл өтерді осы дастарханға келіп, әйтеуір осы мына күйеулі жақын ағайындар деп жатырмыз әйтеуір. Насыбай дастар деп те айтып жатырмын жаңа. Мен оны айта беремін оны айтқан сөзімді. Біздің жаңа Нұрлан анау Алматыда жүрсе, жаңағы Райымбектің ұлы Нүкеш Ақтөбеде жүр, мынау Қалыма Алматыда жүр, Мұхамбетәлі мынау жүр. Енді осы балалардың бәрі қайда болса да аман болсын деген ойым ғой. Ағайынды алтауы ғой, өлелі жете болып деді, жаңа Есекеңнің айтып отқанда да орынды, Әділбектен ешесін деп. Мен жаңа бір сөздің ішінде айтып кетіп едім, Әділбектің ішінде батырлар да бар. Камыштер де бар, депутаттар да бар, ғалымы да бар, басты бола береді деп жатырмын да. Ол енді Әлияға айтып жатқан өте орынды. Өтірік айтайын десем де айтамаймын деген сөзін, жаңа Әділбек әкімнің сөзін Ағыбай ағамыз айтып өшірді, біраз жұрт естіді. Сондықтан да ал енді осы менің шаңырағымда, ең негізгі шаңырағымда отырған Бибігүлмен жаңағы Әлияға екеуіңіздің дүниеге қосылуыңызға әйтеуір әуелі Құдай себеп беріп болған шығар. Ал енді қызыңды сыйласаң анаңды сыйлағанмен бірдей деп жатыр ғой. Біз барлық уақытта да мен өз соңғы кезде балаларға айтып жүргенім, ей қызым тыңдашы бері деп жүрмін, сен мыналарды сыйлашы деп жүрмін, сен өзіңнен артынан ерген ініңді сыйлашы, қатар өскен ағаңды сыйлашы, жаңағы әпшеңнің барған жездеңді сыйлашы, әкеңді сыйлашы, одан қалса анау ертең атаңды сыйлашы деп қызыма айтыппын. Ал енді ұлыма айтып жүрмін, әй айналайын ұлым, өзінен кейін өскен қарындасыңды сыйлашы, өзінен үлкен әпшеңді сыйлашы, ағаңның қасындағы жеңгеңді сыйлашы, одан қалса жаңағы шешеңді сыйлашы, одан қалса шешең әжеңді сыйлашы деппін. Осы бесеуін сыйласаң қызым, бесеуін сыйласаң ұлым, сен өмірді қор болмайсың, бір үйде нешеусің, бір біріңе меймансың деген екен деп осыны тұжырымдап жаңа әліппен айтқандай осыны айтып жүрмін. Ендігі осыны қалған жерде де осы өзіміз династиямызға солай айтып жаңағы ағайын айында қатынаспаса жат, жек жат жылында қатынаспаса жат деп жаңағы бәрі жаңағы Иваноптар дегендей ақ Иваноптар болып кетпесін деп
жылан жылдың соңында, жылқы жылдың басында бізде көптеген декабристердің атын атап, бағаны атадым декабристерді. Декабрист, өзімде декабристін, Ағбай ағам бүгін туған күні 22-сі, сол ақаңда болды, Өтебек болды, Құлқаныс болды, мына Расулда отыр, мына Валя келінім, ода декабрист. Екеуміз жаңағы перімде бір күнде екеуміз сол 25-ші мен декабрьде осыны үйін бар бесігін қағып тұрдым. Жаңа апталық тұрғымын. Сондықтан да мен жаңағы барлық уақытта декабристер деген жаңа Райымбек аға да айтып жатыр. Декабрьде дүниеге келген балалар өте сондай жақсы балалар. Жаңағы өткені план дейді, жоспар дейді. Соның артында келгенде кәшісі бар да, мықтау кішкентай болса да бар деп жаңағы жібереді екен да. Сол декабристердің ішіне мен Расулды шақырған едім. Сондықтан да мынау Расулды дүниеге келтірген мамасы ғой. Сондықтан бірінші рет мен мамасы сөйлесін, содан кейін Расулдыға сөздің кезегін беремін. Мынау мамасы біздің мамамыз ғой. Сен дайындалып отыр. Ал бүгін қалай мынау бәрімізді ағайындарды, мына апаларды, туысқандарды бәрін басын қосып қостастырғанда бәрін кездестіріп отырған қалайға рахмет айтамын. Шыра. Өзіңнің ағам ғой. Өзіңнің ағам ғой. Өзіңнің ағам ғой Халид. Бүгін мынау бірнеше жыл дүниеден кеткен атамыз, әжеміз есімізге түсіп отыр. Әкешіміз есімізге түсіп отыр. Сол кісілердің көзін көрген адам мынау төрдің алдында отыр. Бүгін сізге бүгін сәт түсіп келіп қапты. Бұл отырыс басқа отырыста емес, өте ерекше болып отыр біз үшін. Басқа жерде де отырып жүрміз ғой, бірақ дәл бұндай отырыс болған емес. Бұл өте жақсы отырыс болып отыр. Мен үйден шыққанда өзім қуанып, автобусқа шыққанда өзім қуанып шықтым да, осы отырыстың ерекше болатындығын ырза болып отырмыз. Осы айдың 22-сін болдырамадық шынын айтқанда. Осы отырыс осылай да ылғи бола берсін, бәріміз деніміз сау болсын. Не деймін, осылай басымызды қоса берейік. Рахмет, рахмет. Мына енді аз сөйледі, аз сөйледі, аз сөйледі дегенде, жаңағы Зүлпия справка бердім ғой. Соны себеп бере оған шығармын, сондықтан да ұлсат берген мен Бибігүл. Енді әрқайсы себебі бар ғой енді. Мен тек қана сол Бибігүл жеңгем атамайды, басқасын бәрін атай бер деп өзім ұлсат бергенмін. Ал енді Расул, мынау айналайын, сен кезінде мынау інісі содырлы болмай, ағасы кәдірлі болмайды деген. Сен кішкентайда болсаң жақсы содырлы болып, бұзықтау болғанды жақсы көремін. Кезінде өзім жаңа сен өліп қалды деп, мынау өз бір сүткіден қалса қалады, қалмаса қалмайды дегенде қатерге қойған бір баланың біреу едің. Құдай әйтеуір соның жаңа құрбан әкеңнің арқасы ма, әйтеуір қали ағаң дәнекер болды ма, бала бақша жаңағы ода тегінгісі емес, ана жадыра деген бала бақша сол кісінің несі ме, әйтеуір сол әйтеуір себепкер. Сондықтан десенде осы дастарханда мына атаң мен әжеңді ойға алып жатқан кезде өзің лебізіңдерші, соны тыңдайық енді. Мен сөйлейтін болсам, онда осы отырған дастарханымыз жайылып тұрсын, басымыз жиі қосылып тұрсын, және шаңырақтарыңыз берік болсын, алда келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Және де жастарыңызға жас қосып, армандарыңызға жете беріңіздер. Барлығымыздың ауыз біршілігіміз бір болсын. Мен сөзімді аяқтайын. Сөзімді аяқтау үшін мынау күні бойы айтып отырмын ғой. Әкемнің бір сөзін айтайын. Әкем осы балаларым бәрі бір болсын деген шығар. Базарбек ағамыздың Әбілді деген баласын қолына сұрады, мен армияға кетіп жүрген кезде. Одан қалды жаңағы Райымбек пен Әли үйде, Байрон мен жаңағы Мұхтар оған серік қосында, біздің Мұхтар бар, Әли семьясы болса алдында.
сонда олиде жүргөн жагы эмигранттар әбілді мен мұхтар болса керек. Кейін Байронда сол анау Раймбегаға кеңшін аттылар шыққаннан кейін ода сол жерде болды. Сонда әкемізге барып, "Әй, мынау айдеке, Базыбектің баласы нағып жүр, Раймбектің баласы нағып жүр, Халидің баласы нағып жүр, Әлидің нанына ортақ болып. Әкешілер бұны немене нан тауып бере алмай бұяққа қойып жүрме?" деп сұрақ қойған екен. Сонда әкеміз тұрып айтқан екен, "Ей, айналайындар, бұзауды үйге байласаң сиыр өз үшін келеді" деп. Сондағы айтайын деген сөзі, егер балаларым қайда барады, анау келіндерім адал болсын, солар ауыз біршілігі мол болса, бірін-бірін табады деген екен. Ол астарлап тұрған сөз екен. Ал енді ол бала 6 жасқа келгеннен кейін әбілден де үйіне жіберді, Мұхтарды да үйіне жіберді. Қанша деген мен сен Әлидің баласы деп жабыстырған мен бағанағыдай ғой. Сен Күлзейнептің баласы деген мен Асқарда. Жа шынын айтатын болғаннан кейін, білгеннен кейін бәрі отан отанын жерінде жүріп жүр ғой. Ал енді осы Әлидің баласы дейміз, Әділбектің баласы дейміз, Шекердің қасында жүрген жаңағы шешеміз өлейін деп жатса, Нұрлан мен бұлар жаңағы соның ар жағына барып тығылатын балалар. Сондықтан да сөздің аяғы жағын алып келіп, осы енді біз Базарбекаға кемет демейміз, Асқар кемет демейміз. Мына пони қасымызда болғаннан кейін болды дейміз. Сөздің тоқетерін қорытындылауға жақындағанда осы Шалқиядағы қазір көптің ұлы дейік, ол жаңа тек қана Әділбектің баласы, әйтпесе немересі демейік. Осы Мұхтарға сөз берейік, жұрттың бәрі жаңа менің атымды Мұхтар қойғанда босқа қоймаған шығар деп. Сондықтан сөздің кезегін осы Мұхтарға берейік. Міне Мұхтар. Я дейді, мына сөз бергеніңізге рахмет. Өстіп кеңдастырған басында кездесе берейік. Барлықтарыңыздың енді осындай қызығушылық болсын, мына декабристердің бәрін бүгінгі туған күнімен құттықтаймын. Барлықтарыңызды мына келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Барлықтарыңызға зор денсаулық, мол бақыт, семьяда қызығушылық бола берсін. Осында кеңдастырған басында кездесе берейік. Басқа не деймін? Барлықтарыңызды осындай жақсы тілектер сөздер, мынау атамның нелерін, қызықтарын бәрін айтып жатсыздар. Бәріңізге рахмет. Мен сол сіздердің айтқандарыңызға бәріне қосыламын. Ал енді мен енді мынау отымның алды, суымның тынығы деп айтады ғой қазақ. Жаңағы Күлзейнептің баласы деп Асқар деп атырмыз. Жаңағы үлкен ағамыз да келе жатыр ғой Базарбек. Енді мынау келіндердің атынан жалпы Валяға сөз берсем деп отырмын. Валя келінім, өзі мені өте жақсы көремін. Ол адам сөйлей біледі. Мен келін кесе аяғынан, қойшы кесе таяғынан деген келініме айтқан сөзім, бәріне айтқан сөзім, қызыма да бәріне айтқаным. Кегенде айттым, "Валя, айналайын, кім кесе о кесін, қабағың шытпай тек дастарханды жая бер, шайыңды қоя бер, кетіп қалса өзі білер, адам көтетін азамат бол" дегенмін. Соны Валяға тағы да айтамын, барлық уақытта дастарханың жайылып тұратын болсын. Келген ағайым болса, соған барлық уақытта таяқ болып үйден шығып кеткен дейін. Дастарханың мол болса, саған бақ та қарайды, адам да қарайды, бала да қарайды, бәрі қарайды. Сондықтан дастарханды болайын алайын. Ал енді сөздің кезегі, мынау енді Мұхтардың жұбайы болғандықтан, қай тілді айтсаң да еркін, мынау атаңды қазақша айтқанда еске түсіріп жатырмыз. Орысша айтқанда поминка дейді. Пожалуйста, қалай сөйлесең солай сөйле. Разрешаю. За то, что слово мне тоже дали, не обделили, за то, что большое вам спасибо, что все собрались вот здесь вот за дастарханом, да? Всем аталарға да, апаларға да. В общем, всем спасибо большое. Қайыным Лерушер, да все здесь сидят, да, за то, что все собрались, время нашли. Атаның үйіне. Всех с наступающим праздником поздравляю. У кого день рождения в декабре, но декабрьский байтуэта, соларна тоже с днем рождения поздравляю. Желаю всем счастья огромного, чтобы самое главное, чтобы был мир на земле. Мир на земле, если будет, нанда тавлат, суда тавлат, берда тавлат, тедугу. Еще раз всех поздравляю с праздником, большое спасибо всем. Фух, наверное. Вот еще у нас немножко ссылок с борда, атага.
тапсырамыз ма? Дөйдөп. Рахмет, рахмет. А, мінекей. А, міне болды. Дұрыс, дұрыс, мені көрдім, ма жақсы. Ба, мені кастерім шалбар кейдім мінекей. Жаман емеспін. Жиетті көндім. Ал енді, бұл енді ата сыйлағандықтарыңа рахмет. Енді осының бәріне себепкер болып отқан мына әкемнің де шешемнің де бәтесін алған жағы келін ененің топырағынан жаралған дейді ғой. Мен бұрын айтпайтын едім өзім көзіне, ал енді сыртта жүргенде айтсам айтатындығым. Менің келіншегім Бипатыма біреу болатын болса, сол менің келіншегім Сәлима. Ал екеу болатын болса, соның біріншісі менің келіншегім деп мақтап жүремін сыртында. А көзінше еш уақытта айтқан емеспін. Ал енді мен осы жерде мына көп семьяның барлығы қосылғаннан кейін айтайын. Менің мінезіме, менің неме төтеп берген осы тек қана сары келіншек. Әгерім басқа болатын болса, мен 99 ажырасып 99 қосылатынның нағыз өзімен. Өйткені мінезім өте капризный жаман. Соған шыдап әйтеуір жаңа мамашка мен екі ортада жаңағы тәйек болып мамашкаға былай сөйлеп, маған былай сөйлеп, сөйтіп жүргендегі тірліктерінің бәрін мен оны кешіремін, қай уақытта да сыйлаймын. Ол енді адам жаңа өзім айтып жатырмын ғой, өзің диуанасың, кім кепір боласың деп. Мен өзім молданың айтқан істеген істеме дейді. Мен өзім айтқанмен өзім бұзықтық жасаймын, ондай тірліктерім бар. Енді мына ел деген ердің жасы дейді, сол қырағы келгенде ағайындардың бәрінің алдында айтайын, әуелі Құдай осындай уақытқа дейін жеткізген. Құдай да қараған шығар, біздің жаңа кенжемізді оқуға да жібермей алып қойып отырмыз, Айман Шолпанды. Сол Құдайдың да көзі торы болып бізге берген шығар ермек қылып. Ашулансақ, не қылсақ, екеуміз екеуін құшақтап екі шақырып бөлек жатамыз серік қылып. Сонда яғни ол мені құшақтап жатқандай болады, мен оны құшақтап жатқандай боламыз. Ондай да жағдайымыз бар, сыбырлаған Құдай естімейді. Сондықтан енді мына сөздің қорытындысын мен айтып қойдым. Енді өзінің де айтатыны бар шығар, мына әжесін көп айтатын еді. Сондықтан енді сөздің кезегін осы. Көп мақтап жібердің ғой деймін мен. Сіздерге осы шақырғанға сыйлап, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз көп-көп-көп рахмет. Жаңа әжем бір әңгіме айтатын еді, 15 тиынның шарты келмей жүр деп. 15 тиынның шарты бүгін келіп сіздердің бастарыңызды құрап, мынау әйтеуір дәм таттым деген бөтен ой жоқ. Сіздерге рахмет. Мына барлық уақытта бәріміздің деніміз сау болсын, барлық үйде жақсы, семьяларымыз бақытты болсын, бала шағамыздың рәсін көрейік. Осы туысқандығымыз, ағайынгершілігіміз арта берсін, ауыз біршілік мол болсын. Соларын басқа не айтамын енді? Ден сау болсын, қай жақта жүрсек те аман есен болайық. Ал енді осы дастарханның бәтесін мынау ішекеңнен береміз. Аумин. Аумин. Құдайым берсін, бақ қарасын. Не тілесе тілеуің қабыл болсын. Құдай ынтымағыңды беріп, өмір жасың ұзақ, жаманшылық көрмеңіз. Аллаху акбар.